Түркістанда елбасы тапсырмасымен ашылған халықаралық туризм университеті студент қабылдауға дайын емес. Бүгінгі сенат отырысында депутат Әлімжан Құртаев осылай деп, үкімет басшысы Асқар Маминге депутаттық сауал жолдады. Халық қалаулысының айтуынша, оқу ордасына ғимараттар бөлінгенмен оның іші жабдықталмапты. Іші қаңыра бос тұрған оқу орнының студент оқытуға дайын еместігін айтқан сенатор бұл масқарадан пандемияның құтқарғанын айтады. Коронавирустық пандемия іс жүзінде үлкен жанжалдан құтқарды деуге болады. Себебі аталған барлық студенттер онлайн режимде оқуды бастады. Бізді таңғалдырған жағдай осы уақытқа дейін аталған университеттің ғимаратын жабдықтауға бюджет қаражатын бөлу мәселесі шешілмеген деп болып отыр. Айта кетейік, Қазақстандағы халықаралық деңгейдегі мамандандырылған алғашқы туризм университетіне биыл 800 грант бөлінген. Бүгінде студенттерді онлайн жүйе арқылы оқытып жатқан университетте барлығы 588 студент білім алуда. Ал оқу ордасы ғимаратының саны төртеу. Екеуі жаңадан бой көтерсе, екеуі жөндеуден өткен.